Неге оң? Мен түсірмей қойдыңыз нағыз. Неге оң? Мынау, мынау бұрының осында қазіргі қорқақтық жүректің мына несі кесі кетіп қалған да еркектердің. Ата жолына осы басынан басталды. Мына осындай нәрсе әуелінде үкіметтен қорқатын болды, басқаны қандай керегі жоқ, мен көрінбей қайтайын деп. Бұл осындай аз нәрседен өзі жиналып өтті, жүректің сезін жоғалып кетеді да, қорқыныш. Құдайдан ғана қорқуды міне. Ата жолының мақсаты әр нәрсенің, мына қазақта бар ғой, құдайсыз құрай сынбайды дейді. Әр нәрсенің хикметін тану. Мысалы, әр істеген ісінде оның құдайдың қатысы барына жетіп білемін. Сонда көзің жетсе, соның хикметіне сен енді құдайдан қорқынасың. Мынаны да құдай бақылап тұр екен ғой. Мынаны да құдай тыңдап тұр екен ғой. Мынаған да құдайдың маған мынандай береді екен ғой деп, сондай адамда өзі бірте-бірте соның бәрі келе береді, келе береді. Сонда бар толық қандай нәрсе болсын, құдайдан ғана қорыққан кезде сенде ана қорқыныштың бәрі жоғалып кетеді да. Дүниеден қорқу, басқадан қорқу, не қорқу. Менің өзімде де толқымен кірген жоқпын. Кейде күдік бірдеме кіріп кетеді да, астағфырлла деймін да, сосын бұрын ғана хикметтер есіме түседі. Мен пайғамбарымызға да айтқан ғой, Мұхаммед пайғамбар, сен егерде босасаң қайттан беліңді бол. Сен жетім кезінде Алла тағала тауып алған жоқ па? Деп, сен сөйтіп осындай дәулетке жеткізген жоқ па деп, соны ойла деген де. Сонда Мұхаммед пайғамбарымызда кейде болған ғой сондай бір бостандыққа түсу, бұл қалай деген сияқты нәрсе болған. Енді ат пенде болғасын, бәрімізде де болады. Осындай нәрсеге кірсең, бірақ қазір қана мен деген еркектерді қарасаң, осы анау барып кез келген нәрсені қиратып ұстауға бар да, бірақ қатындар сияқты қорықпайтын нәрседен қорқады да. Міне, қорықпайтын нәрседен қорқады. Әйел адам дегенге ол әйелдің сезімдік тән ол. Анау жәндіктік нәрсе ғой ол. Жәндік деген ол үргедек, бір кез келген сыбыр етсе сонан қашып, соны сескеніп не қалады. Ал енді ақыл, адамды ақыл берген. Сол ақылмен ойлап, ненің атын қорқуға болады, неден қорықпауға болады, неден тәуекел өту керек деген сияқты болсын, бәрі адам өзі пайымда ол ақылдың қысқартпаған былайынша. Осындай көз айтады, мен кімнен түспеймін дейді, не істейсің десем, біреу айтады, пол жоғым дейді, ой, пол жоғатын болсаң саған ненің зиян тиеді деген, бұл бастық емессің сен жұмыстан алып түседі, үкімет саған не қылмайды десем. Жоқ дейді, мен енді нелерім ағайын туғандарым көреді ғой деп. Сонда сенің ағайын туғандарың соң құдайдан жақын болған ма? Міне бұл да Құранда тұр. Ал енді бірақ мен сияқты бүйтіп қарсы жүретін болсам, оны міндетті түрде оған ол онан сайын қиындайды ішінде өмірім. Өйткені оны түсінетін адам аз да. Тәжірибемді айтып отқан себебім, мен сырттан әңгімелейтін адам көп. Бәрі бірақ көбісі мен көрмеген, білмеген. Сол әңгімелеп жүргендер сүйін осы ата жолын жазбасын оқып, соған егер ата жолын жазбасын оқыса, егер ақыл бар адам болса, ойланар еді, мынада хикмет бар. Аяғы жалғанады ғой. Хикмет бар кезде, яғни Құдайдың барлығы бар. А Құдайдың барлығы бар жерде, Құдай әділетті ғой. Ол кез келген адамға ол барлығын көрсете білмейді оған, өзінің хикметін. Өзінің қалаған, өзіне жақындаған адамға ғана көрсетеді. Осындай бір нелер көп те қарап отырсаң, бәрінің бір пайымдауы тұрықпаған, бұрынғы неге байланып қалған, сосын енді қазіргі кезде барлық қате мына өзің сияқты азаматтардан болды да, ата жолын қиратқан. Біз обалына қалдық айналып келгенде. Міне бүкіл халықпын. Қатындарын соған еріп кеттік та. Қатындар қорықтан жәп жас қыз баталып беріп, кәдімгі жұрттың бәріне әбай еркектерді сүмеңдетіп қойды да. Қазір Нәзипа деген шықты, қарасам артында жүр. Қаншама кезінде ағанағанға таңғалатынмын да. Мен оны да зерттедім ғой. Қарасам небір керемет қызметке еркектер сол бір ағанамды деп жаңағы зейнеттің соңында жүрді да. Мен әлі іздеп бардым соны. Оны әлі іздеп барған бойын, соны мазақпайын дедім да. Қандай екен қатын? Үш рет бардым, үш рет. Жоқ, үйінде болмады да. Сөйтсем арақтармен болды ма? Ондай болмайды. Кім біледі қандай? Бірақ енді жаман не жүрді айту. Халықты тазалыққа шақырды. Соны айтамын деп мен ағымен екеуміз арамызды қырыстырып қойдым. Қазір бұл неге мынау Құдайды тану деген әркім өзінен бастау керек та. Сол майда қорқыныштарды жеңу керек. Дәретпен бас киіммен жүру қорқыныш. Неге қайтты ол қорқыныш қайдан пайда? Мен қуып кетті деп айтады ма, уахабист деп айтады ма? Деп сол сияқты, сол біреудің бір сөзі көзқарасы сол қорқыныш. Ол намаз оқып неғып жүру, ол да бір қорқыныш.
мүмкін бе? Осында осындай қорқыныштар көп та. Енді оның ар жағын деген кезде, мынау ісің ішіндегі анау нелер істер жанап өткен кезде, ол қысылап кеттім, неп кеттім, осында осындай қорқыныштар кете береді, бұның бәрі әшейін бір нелер ғой. А негізгі қорқыныш, мынау көп жағдайда қазір ата жолында тұрған, мынау біздің ана шындықты танымаудан пайда болады да. Бір аққу ана алтыда өзі көп нәрсе жүріп шыққаннан жоқ, ата келіпті бүйтіп бата алып береді. Болды анау ол соны бір құдайдай көреді де сенеді де қалады да. Мына ақыл деген бар ғой, соны тексеру болады. Қазіргі мен білемін, мен сен өйткені өзің сияқты қанша мұзап тұрың, айтатын бір ағаңмен біреу өткенде келді, іздеп келдім деді, мақұл алып түсірме, мені түсірме дейді. Не болып қалды? Мен ана ауылдың кезінен бастап жүргенмін дейді да. Халыққа айтатын бар шығар, мен енді мен ақыл айтсам жеткіз десем, жоқ дейді. Мен сізден сұраймын деп едім, не сұрағым бар десем айтады. Бірінші сұрағым дейді, сол ауылдың кезінде бір әулиенің басын көтердім дейді өзім. Қаражаты болған жоқ қой шамасы. Соны көтеріп, сондай не жасадым, содан кейін дейді, кетті дейді менің анау нем. Бәрі байланып қалды дейді. Енді көрдің ба, онда не басты ақ қой, мақсат дұрсымызса, әулиенің басын не үшін көтерді ол? Ойда ана, мен мына әулиенің басын көтерсем, маған тағы да не береді? Дүнием көбейтіп аламын деген шығар ғой. Оның баста ниетінде болса, мына құдай алдында мына садақа, маған енді көріп әйтеуір әулиенің басын көрсем, мен сауап болсын, сауап құдайдан қайтады деген бір мақсат болған жоқ, ондан басты ойлаған, сосын сынады. Ал көрейін деп дүниеден, шыдар ма екен деп. Соған шыдамады, содан кейін дейді, екінші сұрағым дейді, маған деп біреуді осындай орта апарды дейді, апарым деп. Әбедемін жаңағы ерлі зайып деп. Соған сөйтті де оларды айтты дейді, сен енді Түркістанға бару керек деп айтты дейді. Сосын анау тұрмен еркек айтты, мен енді қазір біз барғандаймыз дұны деп. Жоқ, сенің күнәларың бар деп айтты дейді, қандай күнәм мен деп. Соған айтты дейді, сендер күнәкарсыңдар, ол мұнысыңдар болмайды деп айтты дейді. Күнәларың бар жасаған деп. Соған дейді, ана екі әйел мен екі бір бірімен ұрысты дейді да. Ол бекер айтып тұрған, сенде күнә бар, сен бәсе деп ана балында күдік көріп жүрген ғой бір бірінен. Сен өйткенсің, бүйткенсің, ана алтыда екеуі аза жасаруға деген дейді. Содан кейін қойын бүйтті да, орда дегеннен қашатын болдым дейді. Ана көрдің ба, сонда айтып отырған сол елдің үстінен шыққан еркек. Мен айттым, мынаның бәрі әшейін, бұның бәрі қатындық нәрсе дедім да. Бұл бір адам айтып отырғаның бәрі қатындық нәрсе, ешқандай бір оны өкпелейтін де, оған құдайдың сен жаратқан, онда аруақтың қандай қатысы бар оған? Оған не болды, пендені ғой жасап отырған. Түкке де қатысы, мен осындай жағдай өтті, мен құдайдаған орда ашқан кезде осы қыздарымды дәріпті, ана келеді де ордаға келеді де, шалбармен келеді де, киінеді. Ордадан келеді, сосын аз соғыс басталды. Мен енді айтам, үйді көшеді де, не дейді жүресіңдер, етектерін жауып жүресіңдер деп. Ой, ағыл айтқан бізге ақты сұрын болмайды деп мен тиім салдым да. Орамалмен жүресің де, ағылдан ештеңе сұрамайсыңдар деп. Сонан қырғын басталды, кете берді, кете берді. Ылғи ордада отырған тырнағы кейіндерді қуып алып отырып аламын, ана жерде қарап отырмын, қол қойған кезде қарап отырамын. Тырнағы бар несі сызық тұрпен салып жіберемін. Сосын амал жоқ аналар ордаға келейін десе, енді айдап дейді, ана кісі сөйдеді, қызғышпен ұрады қолымыздан. Сосын енді бұл болмаса бұндай түсінбейді да, сен ал дегенді ұмыттырып жібереді. Сосын амал жоқ, қарап отырмын тырнақтарын бүйтіп сызық шалып отырмын қолымнан. Ана тырнағыма барып құран қолымнан тарс еткізіп қойма қолым деп. Ол кезде батардан амал жоқ кез, сөйтіп тырнағын алатын тұғын. Осында осында неше жыл амалдар өтті, соның бәрін айтты ана сызым айтады, мен енді дейді, сенің осының бәрін ауылға айтамын дейді да бар. Сен істеген енді дейді. Мен айтамын, айта алмайсың деп. Айтамын деді, ұмытып қаласың сен қатын ғой, жазып алшы деп алдына қағаз беремін, ана қағаз лақтырып жүріп деді, айтамын деді. Соны алды кетті, келгенде қасын бір еркектерді жіберіп жібердім, сен қарашы не айтар екен деп. Соған барды дейді, оны келгеннен кейін не болды десем, иә өзі ауылға кіріп кетті, ауыл біз кірген жоқ дейді да, анау өзін кіргізіп алып. Екеуі біраз әңгімелесті дейді, далаға шықты дейді, не ауылдың енді далаға шықты дейді, тоқ көрген не қатын ба деп айтты дейді да. Бірақ ол сөз. Болды деді маған, сол жетеді маған деп. Жауабын алдым деп. Сосын айттым жұрттың көзін. Ал айтты қатын ба депті, мен қатын емес екенін осында еркектердің бәрі біледі дедім да. Кезінде әйтеуір осы сол облыста беделім болды. Қазір жүр десем осының бәрін бос отырған адамдардың бәрі еріп кетемін соңына дейін да. Еріп кетесің, жібересіңдер ғой деймін, иә болды онда. Енді бәрі мен айтқан ауыл осыған келмейді дедім да. Мен ауылды білемін, қолым тимейді екен, бір жылдан кейін мен келмейді дедім оған, ұмытып кетеді дедім оған. Ақкөңіл айтты, қойды айтты, арақаңды қатты, бәрі мен айтқан үшін дейсің деді. Міне осындай соғыстар өтті ғой деді. Оның маған жаңағы бүйтіп көпкілеп тоным жоқ па деген осы, оған мені бүйтіп көпкілеп сол енді тастап кететін болсам, ұрар бақ оның мынандай жағдайға жеткіземін де, соны
Онай болған әрбір осындай майда нәрселерден шығады мінекей, майда нәрсен соны жеңуден шығады, сонда бар жолын ашады. Ал болмаса ондайына қорқыныштарды жеңбейтін болсаң, өмірдегі нелерге қимайсаң, құдайдың бұйырғанымен жүре алмайтын болсаң, соның бірге ортасын, жеңілдігінің ортасын іздеп жүретін болсаң, онда ой, біздің қолымыздан келмейді, ешкімді жолын ашып беру құдай емеспіз. Бірақ нәрсе бар, бізде осыған тазарау керек. Қазір мінекей мына кенжебай келді, қаны қампайып, кәдімгі екі қабат әйел сияқты, қазір күн қалай? Ең кеше батаға түсіп тұр ғой, қырық жерден буынған, болған, сол ашылады деп тұр. Яғни сен 10 жылдан бергі жинаған нәрсең кіре алмай тұр, енді енеді. Әйелдің өзін қазір етегін жапып тұрғанның өзінде 10 айда барып ана орыс жалған деген жерге. Өйткені 10 бөліктен тұрады көлденең, біз 10 бөліктен тұрамыз. Ана мына өрісің 7 айда болады. Ана бас киім кидіріп неғаннан кейін сосын айтады, бір қамшы алғаннан қашан болады дейді да. А сен өрісін толтырса 7 ай. 7 ай өрісін толтыр. 10 ай ана жермен жалғанды. Сонда 10 айдан кейін бар саған ана жемісін жей бастайсың да. Онсыз енді оған сен 10 айдың ішінде маған сен өрісіме ол өрісіңе жасады деп. Бой ұсынғандарға беремін деген. Сенің бойыңды ұсынбайтын болсаң, оған қазір бірден менің қарым құдайым деген жолымды ашпады деп ол таба алмайды. Сол қалай бойың жалғанды ма? Енді сен істеген анау берген садақан, мейлі қандай арызбен бар, сен әулен билерге бардың. Құдай жолында бардың. Мейлі қалай барсаң олай бар. Мейлі кімге берсең садақанды, соның солардың бәрі құдай есепті қойып соныңға қайтып берді. Ол заңдылық. Сондықтан аналарды жанында да жамандау болмайды. Садақасы жұрттың бергізді, дейді ол, мен кінәлі болсын. Бірақ әйтеуір ана садақа бергізді, арам неғылды, ол тұрған құдайдың есебінде тұр қазір салада. Мен көбісіне мына ең жамандамаймын. Өйткені неге? Мейлі жаман болсын, саған жамандау болмайды, маған айтуға болады. Өйткені мен оған ештеңе берген жоқпын, айта беремін. Ал сен ана бердің не қылдың, анау неңді аласың да қайталасың өзіңе. Кіріңді, қоқыс өткізген. Сондықтан ал әркім өзінің орнын білу керек та, сосын көбісіне анау жүрген жерінің жамандығы. Мен ешкімге нем жоқ, мен сынаймын. Өйткені ол Алла тағала маған осыны бұйырды, ана сына, үйрет, көрсет деп. Айтуым менің парызым. Бір шәкірттерде емес, дұрыс шәкіртте болған жоқ, бір еркек әйтеуір кезінде жетеден жүрген бір Ақтөбеден соң қамшыта да өзімен ізденіп сөйтіп жүріп қанша деген соны талай айттым болмайды болсын осы осы кенжебай сияқты бір мықты жігіттер болған ананы қарның көсіріп алғансың анау не болма кез келген тамақ ішінен деп ана жұрттаны қамшылап жүрді де мақтанға кіріп кетті ой мен өйтіп қамшыладым мен бүйткен кезде ана өйтіп кетті бүйтіп кетті деді да ана мен дегенмен жұрттың қарауын шығармады да ол құдайдан десе құдай өзі алады ғой біз айтамыз да мен орындадым мана көрдің ба мен айттым мен дейді сонымен ұнады да өзіне жинап алды да бір күн көтеріп әйелін сауып тастады бес баласымен әйелі ажырасып кетті енді соның бәрін құдайға жалбарынып тақауыпын жауы көреді оны жасаған жоқ сөйтеді сөйтеді да енді қазір енді тағжынмен алып алып сәлем айтып жібереді ана тоқ бергенге айып оның істеп жатқанның бәрі дұрыс емес менікі дұрыс деп енді қайтесің сен енді сол өлетін несіне келген шығар ғой қорқаны өлейін деп жатқан шығар қайын ау құдай есін оны деп та қойдық міне осындайлар тағы да көп мүмкін болса бәрі мына меннен пайда болады а осы қазір ата жолындағы ең қатер біз әруақты құдайға болдық ата береді ата айтады ата өйтеді ауылға түсті құтқарыңдар ақпаратпен соғысында құтқарың деп қасында ой бір алла бар ғой әруақтар құтқарады ғой деді әруақ құдай емес қой құдай ғана құтқарады да өйткені біз әруақтың сол ғана беріп тұрған хабарды әруақтан келіп тұр ма әлде анау отырған қараланған жындар әлемінен келіп тұр ма оны білмейміз сондықтан неге ол құдай тану үшін құдаймен сәйкес жүріп құдайдың өзінен ана аяналы дәрежесіне жетуіміз керек міне сонда салыстырып отырасыз тіптен болмаған кезде алла тағала мынау мен түсінбедім мен мынаны маған жолын көрсет деп ол үшін намазың толық болу керек дәретің толық болу керек арам жемеу керек баяғы қазақтың аталарының несімен жүру керек қазір мысалы сендегі дұрыс былай бір неңді киіп келіпсің бірақ енді көрініп тұр бұны күнделікті сен жасап жүрген жоқсың осыған дейін жақында бастаған кезің егер де ол сен жасап жүрсең біз енді қанша уақыт өтіп андай қара көркіні қара бас киім кимейсің өйткені ана намаз оқып бірыңғай жерінде оны кигізді аталарына өзің ана көңілің ішкің дүниең ашылған кезде адам киіміне қарап кейде ішкі дүниесін де білуге болады ана жақтырмайды да киімді
Ол да бір, мұна жанғылының сыры ғой. Ана ішкінен өзген сайын, сенің ана таның да, киім киісің, тамақтың деңді бәрі өзгере өзіпті. Таңды, бұрынғы жақсы көріп жүрген нәрселерінде ашшы, анау-мынау, оған саған жегізбей, енді қоя бастайсың неге. Бұрынғы бір не латын нәрсеңде, соғын көзде, мынау неге қарай соң ыңғайлана береді. Адамды өзін өз бір бейімді дейді, ол да тұрған бір құдай хикметі ғой. Өзін өзің соған бейімдене бастайды. Жүрген, тұрсың, жүрісің бәрі. Қазір енді сырқат белгісін қояр. Қанша жыл болған? Жүрген мен бе? Иә. 2001-ден бастадым. 2001-ден болсаң, қазір биыл 17 жыл болыпты ғой. Ол деген аз емес, сонда мен бірінші кітапты қай жыл жаздым мен? 2004-те жаздым ба? 2002-де жаздым ба? Әйтеп, сол бай соңнан әлі жаздым ба? Мен ағалдан бастадым ба? Сіз шамал, ағыл менің қатарлас бастаған соң ғой. Енді ағылдар енді алды 98-де бастадым ба? Ағылым деген өз ағалдан шықты ғой? Енді өз ағалды солай болады ғой. Ағалдан шықты деген ол, мына құдай солай хикметті неден бастады? Мына біз егерде әйелдер болмаса, сол мына кімді Зейнеп сияқты қасиетті әйелдер болмаса, біз түсінбейміз, бәрі айтты сол әйелдер бастады. Мына хабар не? Солай түсті басталды. Сөйтіп барды, жетеледі, үйретті, дәретке, бәріне ол енді жаманған жоқ, былай жұрт халыққа дәретке үйретті. Сөйтіп жұртты енді еркектерге енді бөліп, мына еркек қандай дегенмен де мына не жағынан тазалыққа, тақуалыққа келгеннен кейін ақыл да былай несі әйелдерге биікке шыға бастайды. Міне осындай сынақ болды. Сол кезде ол енді дұрыс кімге ауылға жеке не болады болды сенімді әрі қарай өстеп. Ал өстеп еді өзі менің шәкіртім менен шықты деп кәдімгі осыны әңгімеден шықты. Егер де құдай ағанаға ондай қасиетті бермесе, құдай оған ондай нәрсені үйретпесе, әр уақытта қолдамаса, ағана қайдан пайда болады? Міне көрдің ба, құдай болады менен шықты дейді. Құдай оны үйретті. Қазір осындай өзі осындай көп әңгімелер шығып жатыр. Ақылдан басқа енді ол қайталанбайды деді. Әй, оны құдай берді ғой, ақыл қолдың құсын құдай соны ақылға осы қасиетті берді, соны меңгертуге мүмкіндік берді. Оны әрі қарай енді мүмкін болмайды ғой, құдай өзі керекті алып кетті. Енді қалған тылсымнан басқарасың деп. Сол сияқты оның бәрі. Енді сол ағала дегенді не қалатын болса, қай жақта сол қазір ағала жоқ қой. Жоқ қой. Қай жақты мен көріп жатқан жоқ. Мына қарады, ол бар болу деген құдайдың хикметі әрі қарай жалғастыра береді. Ол ана хикметі өз көріне береді. Осы мен сұрадым кезінде. Осыдан бір 4-5-6 жыл бұрын, 4-5 жыл бұрын ба? Арыстан бабаға барсам, мында көрсетемін. Көрсетемін деп мен не болатын деп. Сөйтсем бір үлкен сарай негізінде жақсы үй тонып, соның ішіне кірсем жазып қойыпты. Кім деп жан Зейнеп Ермек депті. Соның сұғын екен ішінде адам жоқ, бәрі бос тұр ба? Ол кезде дүрілдеп тұрған ғой. Мен де ойлаймын, бұл неге олай көрсетті? Кейіннен қарасам жоқ болып кетті ғой солар. Е қазір ана белдерінен енді байлап алып әр жерін орда сүреді дейді. Ал қай жақта сол жоқ қой. Мен халық құтқармаймын ма енді? Енді халық енді тірілгенде сонан бар іздемеймін ба? Егер дегер шынымен ол құдай кезі жалғасы қай жақта сол жоқ қой. Не жоқ дейсіз? Ағаның қазір ұсып жатқан қызметі халыққа беріп жатқан несі ештеңе жоқ қой, жоғалып кетті ғой. Тоқтады ғой. Яғни демек оны құдай қаламады. Тоқтады мында. Енді сол не қылатын болса Ермек те жоғалып кетті ғой. Мен кездестім, бір ақ рет кездестім, менің құрдас екен. Әлмерек атаның басына кездесіп қалып. Енді жоғалды ғой енді. Енді ол дегенім былай. Бұл неге әр адам соңында бір із қалу керек. Ол өз өлгеннен де ол ешқашан да тоқтамау керек, жалғаса беру керек. Мынау пәленшенің қалдырған. Мысалы сенің дүниең болса, мынау бижаның қалдырған деп оны жұрт оны ұмытпау керек, ол жалғасу керек. Яғни ол құдайлық нәрсе ол. Сен дұрыс орындап кел. Сенің ісіңді жалғастырады. Сен айтқан сөзің ол қалады. Қазір қараса енді кәне дейтін сөзіне Абай атамызды ешкім жоғалта алмайды. Мәңгілік қалды. Сөзі қалды. Шәкәрім атамыз ешкім жоғалта алмайды. Әшкір Жұсаба атамыз сол сияқты біздің әулиелеріміздің бәрі міне сол мәңгілік деген сол әулиелік қалды. Оны ешкім қайда дейтін болсаң, оның әрі қарай қазір барсаң да қазір жалғасады хикмет басына барсаң. Сол ғой. Құдай әрі қарай мирас қып беріп қойған. Міне, мәңгілік өмір деген сол. Бізбен қатынаса,
бізбенен, керегінмен беріп ай, алады. Міне, тұр қой кәдім, сауда сатықта тұр декордада әуелдер. Ал енді ауылдың өз жоқ болған менде, оның ісі жалғасып отыр ма? Ал жарайды, басқа да жоқ, ана жоқ деп. Бірақ ауылдың ісін қазір өзім мен жалғастыратын ауылдың сен соң деп отырсың қазір сен. Сол баста жүрегінде қалды анау нәрсе. Бекіп қалды. Бәрі сол дән сені тыныштықпен іздетіп келді. Егер де ол дән болмаса, қазір көбісінде кезінде нұр болып дән болды да, соны ізденіп жүр. Сол ауылдың кезінде алған бір керемет бір ерекше нәрсе бар екен. Соны таба алмай жүрді, анаған барады, мынаған барады, ол демес, сөйтеді де, тіптен оны жоғалтып алғандар да бар оны. Жойып алғандар, біреуге айырбастап. Яғни сен де оны дүниеге айырбастамағансың, сен жойып алмағансың, сосын іздеп біліп отырсың. Міне бар деген сол да, ауыл өлген жоқ, ол ісі жалғасып жатыр. Сол ауылдың кезінде біз осы нәрсенің бәрін меңгердік. Ауылдың кезінде сол өзімен де сөйтіп қырқысып жүр. Әйтеуір кітапта жазылды, осы қасиетіне талай жүздеген адамдар шықты, бізден келіп жаман болдық деген адам жоқ та, олардың жаман болды десе, ол өздері жаманды, өйткені біз қағидамызды ұстана алмады әрі қарай, сосын барып жаман болды. Болмаса дәл біздің осы қағидамызбен жүріп жаман болдық деп бір адам айтылмайды. Оны мен қайдан, осы ауылдың себебі қой. Ауылдың сол бастап кеткен біз жалғастырып барып жоғалмайды. Қазір ертең көрсеңіз, кенжебай кеше сені алып келген күніңменен қанша күн өтті? Мен неше сыйы? 22 сыйы? 20. Енді түрің қазір біздің қарамызда тұрмын. Сен кеңгілі түрің қап қарау болып кәдімгі болып кіргенсің. Ал енді қазір қалайсың өзің қаш өзің? Ана көрдің ба? Енді ұйқыңда тынышталды, басқа да. Бұл әшейін тек қана алғашқы несі. Сен әлі өзің берген ең ғана сауда саттыққа енбегенсің енді. Анау келгенде күйзеліп кеттім ғой мен вообще. Иә. Настроением болмай. Не істеймін, не қоямын жүріп, вообще басым қатып кетті ме? Дұрыс қой, сол. Сосын бірінші неден кейін, мынау қарықтан қамшынан кейін мен уже не уже басқаша болмасын. Енді уақыт міне бұл не? Сонда сен анау сен ана уақытыңды жоғалтып алдың. Уақытыңды жоғалтып алған адам өз уақытын жоғалтып алған тағдырда сондай бой көрсетеді де, өмірің бәрі қызық емес. Ешкім бәрін тоқтап қалған сияқты болады да. Ал енді қазір енді сен уақытың қосылды, сен өзің қанша неғылмен ұмытып қаласың, түсіңе кіріп атыр да, ана жаныңда не бойда бар. Енді жаныңда бағыт бар, сенің әнді жаныңа оның бәрдік қой, жаның қуана бастады. Көрдің ба, ол әлі сен әлі оған еткен жоқсың, өйткені сен әлі екінші ғам. Бұл енді, бұл жерде сен енді қазір мына бірінші мен екінші ғамсың арасында енді сен құқының сөзден, неше түрлі саған сөздер айтылады, неше түрлі сынақтар болады, мынауыңды қой дейді, әртүрлі, әйтеуір сені жолдан тайдыруға шығады, шабуыл жасайды. Міндетті түрде міне олар ібілістің сауалында ібіліс сені тек жамандықпен жақсылықпен де шабуыл жасайды да қарасаң дүниенің жақсылығы кенжебай мынаны өйтпейсің ба міндетті сені қалай бұруға тырысады да соның бәрін енді сен ақылмен шешіп отырсаң о мынау болды мен осыны бітіріп алайын мынаны қоя тұр деп осындай тарапқан бір рет қамшыдан өтеді сонан кейін қайтып жыламай кетеді кейіннен қарасаң дүниесі дұрысталып кетеді анауланып тұрады ажырасып жүрсе қосылып кетеді сөйтеді әумин болып келеді сонымен ана ібіліс қағып алып кетеді да осында бір еркек келді бармаған жерім жоқ дейді да кейіннен айтты оны әлінде айтты да барып сіз дейді мынау бір тәсілдеріңіз бір жақсы екен дейді да мен не болды десем мен дейді мынау арақ тойғызады деп анағанда бардым мынау пәлен ақша төлейсің дейді айлығынан жинап қоямын соған барамын ешқайсысына арақ тойғызбадым дейді да бізге келді мен сосын сұрадым жарайды осы маған керек жоқ әйелің бар ма десем жоқ дейді әйелім о онда жақсы болды дедім да оны несі жақсы болды оның дейді да 10 жыл болды дейді ажырасқан баласын тастады да кетті дейді енді былтыр неғып қоямын қосылмаймын деп айтты дейді да болды деді қазір 10 жылға келді дейді қызым енді қане шешеммен бірге тұрватырмын осында астана маңында екен оның онда дұрыс болдым шешем таза айты таза тамақ жейді деген деп тұра тұр аспа сен дедім бәрін қояды сөйте сөйте ана қамшыны өткеннен кейін иістен арылғаннан кейін айттым енді сен иіс сезіп ана жаның ояна бастаған кезде жаның қарсыласып жатса сен онда сен арақ қоя алмайсың деп соны бір күн айтты шынында дейді анау мен бақшаны қазып жатыр едім көрші ішіп қойған екен дейді анадан құсқын беріп тұра алмадым дейді қашан кеткен жер кеткеннен кейін барып жанын жайтап дейді да міне болды дедім мен міне жаның оянды енді сенен арақтан қашатын болды шыннан сөйтті сөйтті сосын айттым енді сенен ана нелерің шығып жатыр ма енді ана әйелің бәрі сені іздеп тауып алады қарғысады деп ой жоқ мен былтыр барғанмын айттым енді қайтып келмей деп жіберді дейді да сөйлескенмін дейді соны мақұл деп сөйтіп жүрген кезде ол екінші қамшысын алды біріншіні өтті екіншісін қамшысын алды сөйтіп жүреді бір күні келіп
Айтады, мен осында дейді, күзетте тұрамын дейді, мен телефонды тауып, оны әжем хабарласты дейді. Сөйлесіп жатыр менімен дейді. Сөйтіп, бұлай несі жақсы дейді. Болды дедім, ол деген танау. Көрдің бе, адамнан мен сияқты сенің шықты маған қаралып, соның енді ізі бар енді екінші біреу. Мысалы сен қазір үйленбесең де, енді ағайындысың, сен ағайындарың ішінде анау сені тазарған сайын екінші біреу несі бар. Сол арбалса бастайды. Ол сені жақындап кетсең жақсы көресің, қашықтасаң жек көретін адам. Көрдің бе? А қашықтасаң жақсы көреді, жақындасаң ұрысып қала бересің. Міне сол деймін. Яғни сонда екінші тұр, оны арқа алса бастайды. Осында сынды өзің көр. Бүкіл ненің бәрі осындай тағылығынан байланып қалған. Сонымен жоғалып көйтті ана жігіт, кейін бір жылға да болды ау деймін жүр. Сұрады ма алып келген адамды, қайықтан ау десем. Ой, ол әйелмен қосылып алды, өзі ана бір мәшинесін алып алды, сонымен мінем де. Сонда ана айтым әйеліңді сен неғыма осында келіп тазарты бар, сонда бақытты боласың, әрбір ұрпақ болады деймін, оны аяғына дейін жеткізіп тастады. Кейін бір сынақ түсті сосын. Сөйтіп едім деп айтудың осындай көпті. Әркім өзі соның аяғына жеткізу керек сонда. Анда мына айтып отырған бұнда біздің ісімізге аяғына жеткізетін болсаң, міне осында жүріп, онда баста ал жоқ, аяғына жеткізе алмайтын болсаң, дұрыс қышымаған жерді қасымаған дұрыс та, оны әрбір өзі жетілей береді. Себебі неге ертең мына сен ана тозақтан арақтың басы көтеріле бастайды, мына бір жақсылықтар ене бастайды. Өзіңнің алдында тұрған бір мақсат бір нелеріңді мына дүниелік тұрғыда бірінші сол орында алады дейді, солай келе бастайды. Солай келе жатқан кезде сен ұмытып бәрін соған тастап кетсең, онда арты тағы қиын болады. Ол да бір несі, өйткені ана аманатқа қиянат жасап өтті, анау бас көтерілген аруақтар оны сен қайынғаннан кейін оны ар жағында сосын саған басқаша жауап беруі мүмкін. Қазір енді 2001-дан бастасаң, сен онан бері мына 2000-сен кәрімет болатын уақыт болды да, дәл сонымен жүрмін деді. Енді мен оның артынан қалмай жүрген жоқпын ғой, сонда бармай қалдым деген сияқты жұмыс. Енді ғой, қарасай, сен саған шариғат тәрет дейді айтылды сол кезде, тұр ғой, тазалық туралы. Олай сен тек таза жүрсең, әке тәретпен, ол оны кез келгеніне алады. Жарайды, еркексің сен, ақынмын, сосын сен енді садақаңды бердің, әйтеуір әуелілерді арладың ғой. Арладың мінекей. Болды. Көрдің ба? Ол арладың сен тағдырың, сен көлеңкеңді өткіздің аманат мінекей. Енді соған міндеттіре сен қаным осы ордаға қайта қылып айта алып не қылмыз, сен аналықтың ба сол жасаған нәрселеріңді сен жемісін жеуің керек та. Сондай жағдай болды ма мысалы тағдырыңда? Өзгеріс болды ма? Ата жолында кейінде бір сонда, сенде бір сондай бір дем бар ма? Сонда өзгеріс болды ма? Не түсіндің? Енді мен айта алмаймын. Өзгеріс болған жоқ деп те, болды деп те, болған шығар деп те. Көрдің ғой мынау? Ол осының бәрі неден байланысты? Мынау оны құдайын тану деген сөз ғой. Бұл ана жол бір сен ана аққудың батасының кереметіне емес, ол ана құдайдың өзінің хикметіне тәнті боласың да барлығына. Е, Алла тағала шынымен мынау өткен өзің тілегенің, ойында жүрген мақсаттарың сол енді бір тосыннан бір кездесе бастайды да, мүмкін емес жағдайды орындала бастайды. Сосын түсінесің, бұл құдайдың бір несі ғой болып тұрған деп. Ана адам жүрегі ашылды дейді да бір. Сонау тылсымға деген, ақыретке деген сондай болу керек та, бұл енді кәдімгі мазхабтар сияқты намаз оқысаң болды, ертегі деп сен өлгеннен кейін жәннатқа барасың деп кәдімгі ақылын қасқа байлап қойғанда, бұл да кәдімгі сенің өмірлік нең ашылу керек. Өзің алдында тұрған бір ойында болды ғой әйтеуір мынандайға жетсем деген әркімнің бір арманы бар да. Мейлі дүниелік болсын, құранда да оны сен дүниені сұрама деп айтпаған. Сендер дүниені сұрасаңдар дүниені беремін деген. Ақыретте несі жоқ деген бірақ. Ақыретте несі жоқ деген ол енді сен анау ол неге барып сен ертең мен енді жәннатқа кіремін деп ойлама деген да. Басқа дүниені несімен сұра деген. Ақырет сұрасаң ақыретті беремін деген бірақ дүниені бермеймін деп айтпаған. Мүмкін ғой. Сондықтан қазақта бірінші дейді, ақырет сұра дейді, өліне ырза қыл, сонда саған тірің ғана байлығы да бәрі тең болады. Мен сұрап отырғаным осы жағдай ғой. Менің жетістігім жоқ деп айта алмаймын, мен оның қандай жетістіктер екенін оны айтудың да қажеті жоқ деп ойлаймын.